Армысыздар, арнай эфирінде арнай шығарылым 24 кезе тілшілері әр жарты сағат сайын елдегі қалыптасқан жағдайды баяндап шынай әрі нақты ақпарат берет. Аймақтардағы ахуал біздің назарымызда. Портал коммуникациялар алаңында қазір елдегі су тасқыны жағдай туралы брифинг басталды. Тікелей эфирде назарларыңызға ұсынамыз. Рахмет, Марал. Қайырлы таң, құрметті әріптестер, құрметті көрермен. Республикалық ақпараттық штаб өз жұмысын тікелей эфирде әрі қарай жалғастырады. Доброе утро, уважаемые коллеги, уважаемые телезрители. Республиканский информационный штаб продолжает свою работу в прямом эфире. Құрметті спикерлерімізбен таныстыра өтсем, Ерасыл Сайпаш Абайдоллаулы, Қазақстан Республикасы Төтенше жағдайлар министрлігі, Азаматтық қорғаныс және әскери бөлімдер комитетінің аға офицері, және де Алина Исмагулова, бізден бірге Zoom арқылы байланыста, Қазгидромет РМК баспасөз хатшысы. Ерасыл Мырза, сөз кезегі өзіңізде. Су тасқыны жағдайы туралы сағат 10:00-дегі ақпарат келесідей. Азаматты қорғау қызметтерімен 85 мыңға жуық адам, оның ішінде 30 мыңға жуық бала құтқарылды және эвакуацияланды. Қазіргі уақытта уақытша орналастыру пункттерінде 8349 адам, оның ішінде 3809 бала орналастырылған. Төтенше жағдайлар министрлігінің және жергілікті атқарушы органдардың күштерімен 8 миллионнан астам текше метр еріген қар суы сорылды. 1 мыңнан астам қапшық және 1 мың тонна инертті материал төселді. Авариялық құтқару жұмыстарына 16 мыңнан астам және адам және 2500-ге жуық бірлік техника жұмылдырылды. Еліміздің 9 өңірінде Ақтөбе, Қостанай, Батыс Қазақстан, Ұлытау, Ақмола, Қарағанды, Атырау, Павлодар және Солтүстік Қазақстан облыстарында жергілікті ауқымдағы 29 төтенше жағдай әрекет етеді. Жедел желі телефондарында 1129 қоңырау келіп түсті, шұғыл психологиялық көмек 76 адамға көрсетілді. 20 өңірде республикалық және облыстық жедел штабтар жұмысын жасап жатыр. Сонымен қатар 8 сәуірде Ақтөбе облысына Қырғызстан Республикасынан гуманитарлық көмек келді. Гуманитарлық көмекті күтіп алуға төтенше жағдайлар министрлігінің өкілдері барды. Қазақстан Республикасының төтенше жағдайларының вице-министрі Серік Төленберген, Қырғыз Республикасының төтенше жағдай вице-министрінің орынбасары Урматбек Шамырқановпен кездесті. Паводковая ситуация на территории страны на 10 часов следующая. Аварийно-спасательные работы продолжаются в круглосуточном режиме. В данный час задействованы порядка 16 тысяч человек и более 2500 единиц техники. Службами гражданской защиты спасено и эвакуировано более 85 тысяч человек, из них около 30 тысяч детей. В пунктах временного размещения находится 8349 человек, из них 3809 детей. Силами МЧС и местных исполнительных органов откачано более 8 миллионов кубических метров талой воды. Проведена укладка более 1 тысячи мешкотар и 1 тонны инертного материала. В 9 регионах страны действует 29 чрезвычайных ситуаций местного масштаба. Это в Ахтюбинской, Костанайской, Западно-Казахстанской, Улутауской, Ахмолинской, Карагандинской, Атырауской, Павлодарской и Северо-Казахстанских областях. На телефон горячей линии поступило 1129 звонков, оказана экстренная психологическая помощь 26 людям. Функционируют республиканские и областные оперативные штабы в 20 регионах. Также 8 апреля в Ахтюбинскую область прибыла гуманитарная помощь из Кыргызской республики. На встречу гуманитарной помощи отправились представители МЧС. Алина ханым, сіз тікелей байланыстасыз. На большей части территории Казахстана с прохождением атмосферных фронтальных разделов сохраняется неустойчивый характер погоды. Пройдут дожди. На северо-западе и севере республики ночью осадки, дождь с переходом в снег. Днем дождь в горных районах юго-востока, также прогнозируются осадки, временами сильные осадки, дождь и снег. В восточных, южных, юго-восточных областях сильный дождь с грозой. Лишь на западе и юго-западе страны погода без осадков. По Казахстану также прогнозируются туманы, усиление ветра. На севере гололед, на юге и юго-востоке шквал и град. Спасибо. Рахмет, құрметті әріптестер, құрметті көрермен, әзірге айтарымыз осы. Бірнеше минуттардан кейін қайта тікелей эфирде жүздескенше. Рахмет, Мақпал. Құрметті көрермен, сіздер орталық коммуникациялар алаңында қазір елдегі су тасқыны жағдай туралы брифингті көрдіңіздер. Хабарымызды жалғастырамыз.
Солтүстік Қазақстанда тасқынның алдын алу жұмыстарына 3000-нан аса адам жұмылдырылды. Бұл туралы премьер-министр Олжас Бектеновтің өңірге сапары аясында айтылды. Үкімет басшысы тасқын суға тосқауыл қою жұмыстарымен танысты. Тепличное және Кожевенное ауылдарындағы ахуалды бақылады. Сергей су қоймасындағы су деңгейінің жоғары екендігін айтып, жауаптыларға қажетті шаралар қабылдауға тапсырма берді. Айта кетейік, осы уақытқа дейін елді мекендердің көшелер мен ауыл аймақтарынан 440 мың текше метр су сорылған. 165 шақырымнан астам арық тазартылып, 2,7 шақырым каналдардың арнасы кеңейтілді. Видно, личный состав задействован. Жұмысқа жеке құрам мен ұлттық ұлан жұмылдыруды, полкты күшейтілді. Қорғаныс министрлігі қосылды, сондықтан күшейткілікті болу керек. Қазір күш біріктіруіміз керек. Алдағы 2-3 күнде ауыр зардаптың алдын алу үшін көп жұмыс істеу керек. Ең алдымен адамдар зардап шекпеуі маңызды. Батыс Қазақстан облысында су басқан Подстепное ауылында тасқын су сорылып көшелер мен аулалар қоқыс пен лайдан тазартылды. Уақытша көшірілген тұрғындардың кейбірі үйіне орала бастады. Ал кейбірінің баспанасы жарамсыз. Аймақтан тілшіміз Еркебұлан Смадияров бізбен тікелей байланысқа шығып тұр. Еркебұлан, ауылда қанша үйге зақым келген? Қайырлы күн, Марал. Подстепное ауылы Орал қаласынан таяқтасам жерде орналасқан. Мұнда 10 мыңға жуық адам тұрады. Өткен айдың соңында ауылдың 20 шақты көшесін су басқан еді. Салдарынан осы және көш ауылдың тұрғындары қауіпсіз жерге көшірілді, ал қазір жағдай тұрақтала келген. Зардап шеккен тұрғындардан қазір 400-ден астам өтініш түскен екен. Дәл қазір менің жанымда ауыл әкімі Мейірбек Сұлтанов тұр. Мейірбек мырза, келіп түсіп жатқан өтініштер қаралып жатыр ма? Бүгінге қазіртенде комиссия өзінің жұмысын бастады. Енді 485 өтінім тапсырылып, соның қазіртенде 89 өтінімі уәкілетті органға материалдық көмек тапсырып, құжаттары жолданып жіберілді. Енді әлі де қазір бүгінгі күні техникалық ақауын тексеріп шығу бастайды. Содан кейін барып, оценщик комиссия жұмысын өздерін жалғастырады. Тасқын қаупі тағы бар ма? Қосымша каналдар қазылды ма? Эвакуациялық пункттар дайын ба? Енді 2023 жылдың күз айында бүкіл арықтар тазаланып, қосымша каналдар қазылды. Бірақ мына даладан келген судың екпіні қатты болғаннан кейін осындай жағдай туындап отыр. Енді қазіргі жайық өзенінің көтерілу деңгейі қаупі бар деп ескертіліп отыр. Бірақ біздер қазіргі таңда жұмыстанып жатыр, іргелерін көтеріп. Қазіргі таңда 5 техника жұмыстанып жатыр, солардың техникаларын көтеріп жатыр. Енді жағалауын отметка жасадық. Спутникпен тексеріп, эвакуапункттар дайын. Қазір таңда күні бүгінге 88 адам қазір өзіміз ауылдың адамдары жатыр. Сұхбатыңызға рахмет. Ал Теректі ауданы бойынша 548 өтініш түскен екен. Бүгіннен бастап техникалық тексеріс жұмыстары жүргізіледі. Сол мамандар шығынды есептейді. Мендегі ақпарат әзірге осы. Студия сөз кезегі өздеріңізде. Рахмет, Батыс Қазақстан облысынан бізбен тікелей байланыста болған Еркебұлан Смадияров хабарымызды жалғастырамыз. Жайық және Шаған өзендерінің бойындағы саяжайларда тұратын халық көшіріліп жатыр. Өйткені қос өзенге қазір құйылып жатқан су көп. Мамандар өзен деңгейі 8,5 метрге жетсе, қалаға да қауіп төнеді дейді. Қазір 7 метрден асты. Ал жақын күндері жайықтың бұл тұсына ар жақтағы бастау Ресейдегі Ирикла су қоймасынан шыққан су қосылуға тиіс. Сол кезде қауіп болуы мүмкін. Ал осы екі арада жайыққа құятын өз ішіміздегі кіші өзендер саябырласа қауіп болмайды. Сөйтіп, жайықтың бүгінгі жағдайға лай. Нұрғанат Қанапия баяндасын. Жайықтағы су деңгейі 8,5 метрден асса, Оралды су басуы мүмкін. Қазір өзеннің деңгейі 7 метрге жетті. Мамандар Ресейдегі су қоймаларынан жіберіліп жатқан судан қауіптеніп отыр. Ирикла су қоймасынан секундына 2000 текше метр су ағып келіп жатыр. Орал қаласының суда қауіп деңгейі 850 сантиметр. Енді Ирикла су қоймасынан бүгінгі таңда лақтырылып жатқан судың шығыны 1670 текше метр секундына. Бұл кешегі жағдайда 2170 болады, яғни кішкене төменге түсті. Бірақ өзені, жай өзені бұндай жағдай болған жылдар 1994 жылы. Сол кезде жай деңгейінің биіктігі 853 сантиметрге жетіп, қаланың қала маңындағы саяжайларды түгелімен басып кетті. Егер осы деңгейге баратын болса, сондай жағдайлар тағы да қайталанады.
1957 жылы жайықтың деңгейі 9 метрден асқанын айтады маман. Бірақ ол кезде қаланың аумағы шағын болғандықтан айтарлықтай зиян келген жоқ. Ал қазір жайықтың жақын маңындағы саяжайларда халық қысы жазып тұрады. Сонымен қатар жайыққа құятын шаған өзенді арнасынан асып жатыр. Қазір жергілікті билік осы өзендер бойындағы саяжайлар тұрғындарын көшіріп жатыр. Жайық өзенінің жағасын қалаға шыға берсін барлық бекеттер бар, қоршау бекеттерін қайтадан нығайтып отыр. Егер осы шаралар үйлесіп орындалса, онда жайықтың деңгейі 820 сантиметр көтерілген кезде бұған шыдайды. Оны тұрыс көтеріп бітсе 900 сантиметрге дейін шыдауға болады. Ал судың деңгейі 10 метрден асып кетіп жатса, онда бұндай үлкен қауіп болады. Елбасы болмаса бұндай шығынды 2176 текше метр суды лақтыру деген бұл соңғы 40 жылда өмірде болып көрмеген жағдай. Сондықтан қауіп әлі сейілген жоқ. Ерекіла су қоймасы 97%-ға толып тұр. Ор қаласын су басты. Енді Орынбор шаһары да суға кетуі мүмкін. Сондықтан алдағы уақытта тағы да су келеді дейді мамандар. Енді біз кіммен орыс тарапымен байланыстамыз. Бүгін сөйлестім. Ол айтып жатыр, анау неден Башқұртстан деген таудан әлі су келіп жатыр. Сол әлі су бір ай келеді. Бірақ уже сонша емес, бірақ келеді. Ең маңызды ол қазір пик қалай өтеді. Су тасқынының пигі қалай өтеді. Сол келесі апта өтеді. Мамандар жайыққа құятын өзендер суы ерте өтіп кетсе, су деңгейі 8,5 метрден аспайтынына сенімді. Ал Ерекіладан жіберілген сумен қатар келсе, қала көшелерін су басуы мүмкін деп болжап отыр. Әзірге қалада тасқынға дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Нұрқанат Қанапе, Арыстанбек Оспан, 24 кз. Ақтөбе облысындағы жағдай туралы облыстық төтенше жағдайлар департаменті басқармасының бас маманы Нұрбек Оралбаев айтып беруге дайын. Нұрбек мырза, сәлематсіз бе? Төтенше жағдай жарияланған облыс орталығы мен аудандардағы ахуал қандай? Түнде не өзгерді? Саламатсыздар ма? Бүгінгі күні су тасқыны ахуалы облыс бойынша тұрақталды, шыңы өтті. Қалыптасқан су тасқыны жағдайына байланысты Ақтөбе қаласында және облыстың 6 ауданында жергілікті ауқымдағы табиғи сипаттағы төтенше жағдайлар жарияланды. Су тасқыны басталғалы бері облыс бойынша еріген қар суын айдау жұмыстары жүргізілуде. Нәтижесінде барлығы 1 миллион 370 мыңнан астам су сорып, текше метр су сорып, 157 мыңнан астам қапшықтар және 300 мыңға жуық тонна инертті материалдар төселді. Барлығы 1087 тұрғын үйді, 47 ғимаратты және 852 саяжайды су басты. 10,354 адам эвакуацияланды. Оның ішінде 4,183 бала. Қазіргі уақытта уақытша орналастыру пунктінде 1,699 адам орналасқан. Барлық күштер мен құралдармен атқарылған жұмыс нәтижесінде 2,536 адам үйлеріне оралды. Тартылған күштер құралдарға келетін болсақ, жалпы 3000-нан астам адам, 10000-ға жуық бірлік техника, 85 жүзу құралдары және 292 су сору құралдары жұмылдырылды. Сондай-ақ психологиялық жедел желі жұмыс жасауда. Қазіргі уақытқа дейін 247 қоңырау түскен. Қазіргі уақыттағы жағдайларға келетін болсақ, Ойыл ауылының тұрғындары мен техникасының понтондық өткелін ұйымдастыру үшін Ақтөбе облысына Қорғаныс министрлігінің инженерлік әскерлері келді. 6 сәуірден бастап жұмыс жасауда және қазіргі уақытқа дейін 400-ден астам адам, 8000 тонна азық-түлік және 11000 тонна мал азығы жөнелтілді. Жаңа айтып өткендей, қазіргі ахуалға келетін өткен күндері Қарғалы су қоймасында ерген қар суының ағыны ұлғаюына және Қарғалы өзенінің су деңгейінің көтерілуіне байланысты Ақтөбе қаласында орналасқан Ақжар, Жилянка, Солнечный, Садовая, бау-бақша ұжымдарының су басу қаупі туындаған болатын. Соған байланысты халықты ақпараттандыру және эвакуациялау жұмыстары жүргізілді. Бірақ қазіргі уақытқа келер болсақ, бұл қауіп тиілді, су деңгейі түсуде. Ақпарат осы. Ал қар толығымен еріді ме және су қоймаларындағы қауіп сейілді деп отырсыз? Демек, Қарғалы су қоймасындағы судың деңгейі төмендеді, иә? Қарғалы су қоймаларында судың деңгейі төмендеген жоқ. Ең бастысы бұл жерде айта кететін жай, су қоймаларына келетін су, қарған еріген қардың суының көлемі азайды.
Яғни оларға құятын су азайып тұр, приток азайып тұр. Сондықтан судың жіберілуде азаят, яғни өзен көлдердің толуы мүмкін де соған байланысты азайды. Су астында қалған баспаналар қазір қандай жағдайда, егер су кетсе шығынды есептеуге мүмкіндік туды ма? Қазір әкімдік жергілікті атқарушы органдардың жанында құрылған комиссиялар жұмыс жасауда. Олар әлі жаңа қанша зардап шекті, қанша шығын келді бойынша, шығын келген бойынша әделінген жаңа айтып өткендей комиссия құрылды. Солар жұмыс жасауда, енді соң қорытындысы бойынша барлығы есептелетін болады. Және керекті көмек көрсетіледі. Жақсы, жауабыңызға рахмет. Ақтөбе облысындағы жағдай туралы облыстық төтенше жағдайлар департаменті бастығының бас маманы Нұрбек Оралбаев айтып берді. Хабарымызды жалғастырамыз. Қарағанды облысының Бұқар Жырау ауданындағы ауылдарды 5 күн бойы су қоршап тұрды. Әйтеуір Еліман, Чкалов, Садовое ауылдарында жүйелі жұмыс пен бірліктің арқасында бірде-бір үйдің ауласына су кірген жоқ. Елді мекендерде табиғи апаттың алдын алуға күзден бері дайындық басталған. Тоғыз тараптың суы тоғысатын Нұра өзенінің іргесіндегі ауылға тілшіміз Руслан Нұрланұлы барған еді. Тыңдайық. Өңірдегі тасқын қаупі басым елді мекендердің бірі мына Чкалов ауылы. 2015 жылы мұндағы үйлерді қарғын су шайып кеткен болатын. Ал биыл Нұра өзенінің жағасына арнайы жал көтеріліп, 15 мыңнан астам құм толы қаптар қойылған. Соның арқасында елді мекен тасқыннан аман қалды. Дегенмен де су ернеуге 20 сантиметр жетпей қалған. 300-ден астам тұрғыны бар Алақандай ауылға алапат су 5 күн бойы қауіп төндірді. Әскерилер, төтенше жағдай қызметкерлері мен жергілікті атқарушы орган мамандарына ауыл тұрғындары да жұмыла көмектескен. Айжан Оспанованың үйі өзенге тым жақын орналасқан. Жүйелі жұмыстың нәтижесінде арпалысқа толы күндер өтіп, ауыл судан аман қалды дейді ол. Ауылдың баласы да, жасы да, кәрісі да еркек әйел деп қараған жоқ. Жаңағы келген азаматтармен бірге бірлесіп, ұжымдасып ауылды судан аман алып қалды. Ауылдың адамдары жаңағы азаматтардың арасында бір демалып алуға мүмкіндік беріп, үйлеріне демалтып, одан қала берді. Аяқ киімдерін кептіріп алсын деп, со, тамақтандырып, өздері тамақ істеп, білмеймін бір, бәрі бірдей бір ұжымдасып кетті бір. Сай саладан аққан және өңірдегі ең үлкен Самарқанд су қоймасынан жіберілетін су дәл осы ауылдың іргесіндегі Нұра өзеніне келіп құяды. Қоймадан шыққан ағыстың күштілігі секундына 1200 текше метрге дейін жеткен. Биыл енді алдын ала іс-шаралар бәрі жүргізілді. Төтенше жағдайлар бөлімімен, жергілікті атқарушы органдармен. Енді алайда ауа райы айтып келмейді дейді ғой. Жаңағы өзеннің ағуы бар, жаңағы су қоймаларының көп су жиналғанына байланысты ағуы көп болды. Жасалған іс-шаралардың арқасында Бұқар Жырау ауданында үйлерді су басу қаупі жойылды толығымен. Чкалов ауылында тасқынға дайындық жұмыстары күзде басталған. Алдымен ауылды айнала қоршаған бөгет биіктетіліп, осал тұсы бекітілген. Ал ақпан айынан бастап елді мекен ішіндегі 4000 текше метр қар шығарылыпты. Дәл осындай алдын алу жұмыстары көршілес Садовое ауылында да істелген. 2017 жылы салынған бөгет Нұра өзенінің ең қауіпті сағасындағы елді мекенді аман сақтап тұр. Соңғы рет Садовое ауылын 2017 жылы су басқан 70%-ға. 3 шақырым 600 метр жер бөгеті салынған. Содан бері су қаупі болған жоқ осы ауылда. Осы ауылдан 7000 текше куб метр астам қар шығарылды. 200 тонна инертті материал кіргізілді. 2000 астам қап дайындалды. Қазір облыста су тасқынының қауіпті кезеңі өтті. Өңірдегі барлық 237 гидротехникалық нысан қалыпты жұмыс істеп тұр. Ең үлкен Шерубай Нұра, Самарқанд және Ынтымақ су қоймаларынан рекордты көлемде су өтті. Мұндай алапат тасқын соңғы рет 2017 жылы болған еді. Руслан Нұрланұлы, Сайран Ақымбаев, Сарина Зұлпухар, Қарағанды облысы, 24 кезет. Шығыс Қазақстанда жауын жауады. Әсіресе Қатонқарағай, Марқакөл, Күршім аудандарына ылғал көп түседі. Бұл тасқын қатерін күшейте түседі дейді мамандар. Қазгидромет өкілдерінің мәлімдеуінше, кіші өзендерде мұз еріп кеткен. Енді үш ауданды басып өтетін бұқтырмада сең жүре бастаған. Жалпы өзендердегі су деңгейін 59 гидробекет мамандары әр 4 сағат сайын өлшеп отыр. Әзірге шектік мәннен аспаған. Облыстағы су қоймаларда қалыпты режимде жұмыс істеп тұр. Дегенмен арқаны кеңге салуға ерте, өйткені өлкеде қар қалың, ылғал жоғары. Айдың ортасына қарай тасқын қаупі арта түседі.
биылғы жылы бізде көп жылдық орташа мәннен 1,5-2 есеге арта көп қар мөлшері түсті. Бүгінгі таңда Шығыс Қазақстан облысының аумағында қар жамылғысында ең көп су қоры Марқакөл ауданында 432 мм, Алтай ауданында 202 мм, Глубокай ауданында 138 мм-ге жетіп отыр. Бізде 33 бөгет су қоймасы бар. Соны күнделікті біз мониторинг жасаймыз. Толық, не, 100% толық бітті, әнеміне кетеді деген ондайлар жоқ. Бәрі штаттық режимді істейді. Ешқайсысы шектен асып кеткен жоқ. Сондықтан бүгінгі, не, бүгінгі күнгі жағдай тұрақты. Өзгеде тақырыптарға өссақ, елордада өзінің азаматтық некедегі әйелін асқан қатыгездікпен азаптап өлтірді деп айыпталып отырған экс-министр Қуандық Бишімбаевқа қатысты сот отырысы жалғасып жатыр. Қоғамда резонанс тудырған іс күнде қаралуда. Кеше сот бірқатар куәгерлерден жауап алып, оқиға орнына жеткен полиция қызметкерлерінің жетондағы видео жазбаларды қараған. Бүгінде бірқатар айғақ дәлелдер қаралмақ, ол жөнінде бізге қазір тікелей байланысқа шыққан әріптесім Риат Шони айтып беруге дайын. Риат, армысыз, сіз эфирдесіз. Қайырлы таң, Марал. Қоғамда резонанс тудырған экс-министр Қуандық Бишімбаевқа қатысты сот отырысы елордада күн сайын өтеді деп жоспарланып отыр. Енді әдетте бұл процесс сағат таңғы 10-да басталатын. Бүгін сот бірқатар өзгерістер енгізіп, оны жарты сағат ерте бастады. Өйткені менің білуімше тыңдалатын куәгерлер көп, уақыт жетпей жатыр. Сол себепті жұмысты ерте бастауға тура келіп отыр сотқа. Енді кеше өзіңіз айтып өткендей, бірқатар куәгерлерден түсініктемелер алынды. Оның ішінде марқұм Салтанат Нүкенованың апа сіңлілері бар, және де оқиға орнына жеткен жедел жәрдем қызметкерлері мен полицейлер бар. Енді кеше диспетчер мен арада болған Байжанов, яғни 103 нөміріне хабарласқандағы диспетчер мен арадағы әңгімелесуі аудио жазбасы тыңдалды. Онда шақырту қабылдаған диспетчер бригада жеткенше дейін реанимациялық әрекеттерді қалай жасау керектігін түсіндіріп жасатқан болатын. Бірақ сол сәтте енді естідік, аудио жазбадан Бишімбаевтың жанайқайы шықты. Салта-салта деген жанайқайы шыққанын анық естідік. Көзіне де жасалған екен. Ал енді бригада жеткен кезде фельдшерлер айтты, бұл Салтанат Нүкенова өкінішке қарай 103 бригадасы жеткенге дейін көз жұмғандығын айтты. Яғни фельдшер, кеше түсініктеме берген куәгер, бұл шамамен Салтанат Нүкенова шамамен 4-5 сағат бұрын қайтыс болғандығын айтқан болатын. Денесінде бірқатар гематомалар барын айтты, және полиция қызметкерлерінде солар шақырған болатын. Оқиға орнына жеткен полиция қызметкерлері бірден Бишімбаевқа кісен салды. Өзінің берген сол жердегі түсініктемесінде бар кінәні мойындады. Иә, мен оны өлтіріп қойдым деді. Ал енді бүгін экс-министр ол сөздеріне түсініктеме берген болатын. Оның айтуынша, яғни мен жасаған іс-әрекеттер Салтанаттың өліміне әкелді деп айтып отыр. Яғни қасақана асқан қатыгездікпен азаптап кісі өлтірдім деген мойындамай отыр экс-министр. Ал бүгін сот процесі барысында сол қаралтын болған бау мейрамханасында түнде жөндеу жұмыстарын жасаған сылақшы түсініктеме берді. Оның сөзінше Қуандық Бишімбаев пен азаматтық некеде болған марқұм Салтанат Нүкенова екеуі арасындағы шынымен де жанжал болған, VIP кабинаның ішінде айғай болған, тарс-тұрс дауыстарды да естідік дейді. Бұл, яғни, бір затты қабырғаға немесе есікке соққан дауыстар дейді сылақшы берген түсініктемесінде. Ол берілген, өзіне жүктелген міндетті, яғни сол жердегі жөнде жұмыстарын толық аяқтамаған таңата 6:45 шамасында, жетілер шамасында такси шақыртып үйіне қайтар кезде сол мейрамхананың әкімгері Қарлығашқа WhatsApp арқылы жазған екен. Яғни жасалған жұмыстың нәтижесін фото суретке түсіріп, не, біз аяқтадық, картинаның тұрған жерді жаса сылап біттік, әрледік, және қасындағын қабырғаны аяқтай алмадық, өйткені Қуандық Бишімбаев бұл жерде ойран салып, әйелмен ұрсысты деп жазған. Әйелін ұрған секілді, оның әйелі тірі шығар деген үміттемін деген осындай хат жолдаған екен. Енді бүгін куәгерді екі тарапта
сұрақтың астына алды, неге бұндай болжам жасадың деген секілді, өйткені ол сылақшының сөзінше 10 күн бұрын дәл осындай картинаны көрген екен ол өз көзімен. Яғни Қуандық Бишікбаев пен марқұм Салтынан Нүкенов арасындағы жанжалды естіген, өз көзімен көрген. Яғни полицияны неге шақырмадың, немесе жедел жәрдем қызметкерін сол сәтте неге шақырмадың деген сұраққа ол Қуандық Бишімбаев бұндай әрекетке барады деп ойламадым дейді. Яғни осындай кісі өліміне әкелетін бір әрекеттер болады деп ойламадым дейді сылақша. Осындай жазбалар қалдырған, хат алмасқан Қарлығаш деген әкімгер екеуі. Енді қазір сот процесі жалғасып жатыр. Тағы кеше қаралмай қалған видео жазбалар қаралу үстінде, бұдан соң Бишімбаевтан да бірқатар жауаптар алынып жатыр. Енді бүгінгі сот процесі барысында екінші айыпталушы, яғни Қуандық Бишімбаевтың бөлесі, сол гастро орталықтың директоры Бақшан Байжановтан да жауап алынады деп күтіледі. Ол оған қылмысты жасырды, жасыруға көмектесті және жасалған қылмысты дер кезінде хабарламады деген айып тағылып отыр. Естеріңізге сала кетейік, Қуандық Бишімбаевтың тапсырмасы бойынша Бақшан Байжанов сол қаралтын болған оқиға жазылған гастро орталықтағы Бау мейрамханасындағы бүкіл бейне жазбаларды өшіріп тастаған болатын. Оның үстіне марқұм Салтынан Нүкенованың телефонын үйіне де апарып тастаған болатын. Нүке, әзірге осындай директор, студия, сөз кезегі өздеріңізде. Ақпаратыңызға рахмет. Экс-министр Қуандық Бишімбаевқа қатысты елордада өтіп жатқан сот отырысы жайында ақпарат берген әріптесім Риат Шуни. Әзірге айтарымыз осы, басқа ақпаратқа арнаға қосылып болсын.